Ақтөбе қаласын айналып өтуге болады. Оңтүстік айналма жол мен Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізін жалғайтын жаңа көпір қолданысқа берілді. Бұл көлік кептелісін жойып, уақытты үнемдейтін бағыт. Құрылыс кезінде сапаға басымдық берілген. Шаһар инфрақұрылымының дамуы туралы келесі бейнесюжетте толығырақ. Бұл жаңа көпірден өтіп жатқан алғашқы жүк көлігі. Қала әкімі Асхат Шахаров құрылысты қабылдап, көпірдің өңіріміз үшін маңызы зор екенін айтты. Орталық Азиядан келетін көлік біздің қалаға кірмей, осы оңтүстік айналма жолмен қаламызды айналып өтеді. Ең бірінші ол экологиялық мәселесі, білесіздер. Екіншіден осы жол бойындағы туризм немесе шағын орта бизнес дамытуға біздің кәсіпкерлер мүмкіндік алады. Енді оны байланыстыратын, мына Орталық Азия білесіздер, Өзбекстан басқа өңірден келіп, біз қала арқылы, біздің қаламызға соқпай айналып өтетін жол ғой енді. Сол демек, мына бүгінгі жобамыз, мына көпір іске қосылып, соған мүмкіндік жасап отыр. Көпір 9 жолдың торабы Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық дәлізіне қосылады. Жүк көліктері қалаға кірмей, оңтүстік айналма жолмен өтеді. Құрылысын жүргізген мердігер серіктестік сапаға мән бере отырып, уақытында тапсырған. Это участка 13 километров. Біздер бұл жобаны өз жауапкершілігімізге алғаннан кейін сапалы болу үшін жұмыс істедік. 13 шақырымдық жолдағы көпірді аяқтадық. Жолдың қалған бөліктерін келесі жылы тапсырамыз. Ал көпір жарықтандырылып, қажетті жол белгілері қойылады. Бұл 101-ші атқыштар бригадасы атындағы көше. Аула балалары мәз-мейрам. Себебі енді олардың өз футбол алаңы бар. Жалпы әр дворда осындай жағдай болу керек. Биыл мына 100 осындай балдарға ойнайтын және стрит воркаут 100 аулаға жасаймыз. 10 шақты осындай футбол алаңдар жасаймыз. Және көптеген дворларды 40 шақты ауланы біз асфальттайтын боламыз. Енді осындай жағдай болу керек қой. Бұл аула үлгі ретінде қайта жарақтандырылып отыр. Ал тұрғындардың қуаныштарында шек жоқ. Көп рахмет әкімдерге осында асфальт салып берген мынандай площадка. Иә, 30 жыл болды мында ештеңе салынбаған. Көп көп рахметін айтамын. Футбол алаң болған жоқ кезде біз 21-ші газонға бардық футбол ойнауға. Енді біз өзіміздің дворда футбол ойнаймыз. Айта кетейік, қаламыздағы аулаларды қайта жарақтандыруға 300 миллион теңге қаржы бөлінген. Алдағы уақытта балалардың ойын алаңы, воркауттар, спорттық алаңдар салынатын болады. Сонымен бірге жарықтандыру жұмыстары жүргізіледі. Дархан Мектепбай, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.